Там малюмат изоляциясы 63 жашындагы украин саяси мабус Олег Приходько 3 ай давамында керекли илячылар ве айлесінден мектуплерін алып оламай. Бұны адвокат Сергей Легостов мабуснен көрішкен сон хабер етті. Ишгалжилер Приходьканы Русияның Владимир вилаетіндегі ғайет телукелі жинайтчылер үшін апсханеге ташылады. Мабуски адвокатнен юзме-юз лаф етмеге ве керекли весиқаларыны имзаламаға изін бермеділер. Приходько айтқанына көре о вақыт бір кішілік камерада тұтыла. Сүрекли хасталықлары олған эслі башламабыз бұтын күн аяқлары үстінде тұрмаға мечбурдыр, чүнки ятмаға изін кеч геже берілі. Ишгалжилер мабусның мектуплері түрме цензурасына уймағаны үшін айлесіне йолламай ве оңа тибби ярдым бермеге рететі. Приходько рассказал, что уже 3 месяца с момента его нахождения в Владимирском Централе ему не передают необходимые лекарства, пересылаемые родственниками. Лечащий врач также ни разу не обследовал его. Представитель ФСИН уклонялся от ответов адвокату, почему была допущена такая ситуация. Это является жестоким обращением с человеком, который полностью находится в их власти. Ишгалжилер Украин ватандаш Олег Приходьканы 2019 сенесі октябрь айында Сақ районында тұтты. Осан кедерсін Сақ шер мемуриеті ве Львовтаки Русия консуллығының патлатылмасы планлаштырылғанында қабатланып 5 жылға махкүм етілді. Мабус қанусыз апыс жезасының ilk yılына камерада вақыт bulunmaq керек olған ең серт режимлі колонияда кечірежек. Курцит Абдуллаевке низбетен тізілген мемури протокол да бір кере бақылажақ. Қырымнан Ишгалжилер махкемесі Қырым татар милли әрекеті ветеранның шикаетіні қанатлендірді. Уақмеджетнің Ишгалжилер махкемесінің карантин сыңырланмалары бұзылмасы үшін Абдуллаев 25 000 рублеге жезаланмасы укумына лягу етті. Сөз Қырым татарларының Ахмеджетеки ФСБ бинасы оғынде құтлеви топлашу ваққында юрсетілі. Адвокат Эмиль Курбединов қайдеткеніне көре, милли әрекетінің ветеранына махкеме отырышы аққында хабер етілмегенінден себеп өз айтып оламады. Курцит ага приходил в Киевский суд, который должен был рассмотреть этот протокол. Он пытался высказать свою точку зрения, представить свои доказательства невиновности и так далее. Но по сути его просто обманули в этом Киевском суде, сказали, что материал не поступил. А когда он ушел, втихаря рассмотрели просто без него это дело, и он по факту получил это постановление. Теперь обязаны известить надлежащим образом Курцит ага. Мы явимся уже в первую инстанцию и наконец-то изложим свои доводы по тем событиям, которые были, и посмотрим, что первая инстанция уже со второй попытки какое решение примет. Сентябрьнан 4-нде ФСБ бинасы янында куветчилер 58 инсанны tuttu. Эпсіні Ишгалжилер полис бөліклеріне алып кеттілер. Екі Қырым татары полис хадимлеріне бойсунмағанында дигерлері карантин сыңырланмаларының бұзылмасында қабатланды. Еркеске қаршы протоколлар тізілді. 50-ден зияде инсан 5-тен 30 000 рублеге қадар пара жазаларын алды. Ишгалжилерінің Докучаевск шері тарафындан геже атышлары нәтижесінде Украина аскері яраланған. Ойықымлерінің незаретінде болуна. Оның алы тұрғындыр. Бірлешкен Құветлер операциясының штабында арбер екетлерінің шиддеті артқаны аққанда білдірелер. Красногоровка везалаты дөрт шерлері жыварында Ишгалжилер ағыр майынларына ташлаған. Донецк вилаетінде Русияның Арлан 10 пилотсыз учыжы алетінің учышы қайдетілген. Кечкен күн Рус Ишгалжилері Луганск вилаетінден башлап Азақ деңізі ялысына қадар Украина арбелері позицияларына ұжым еткен. Украина имейджілері душман атышлары тоқтатылмасы үшін қаршы атыш ашмаға мечбур олған. Позиції українських воїнів біля Гранітного та Лопаскного ворог обстріляв з мінометів калібру 120 мм. Поблизу Катеринівки російські збройні формування двічі вели вогонь, використовуючи міномети калібру 120 мм, гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Неподалік Водяного найманці здійснили обстріл з мінометів калібру 82 мм. Позиції наших воїнів біля Верхньоторецького потрапили під обстріл з автоматичних і станкових протитанкових гранатометів. На збройні провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Дабыр Украин қорантасына Сурияден тахлие еттілер. Киевге 4-нче тахлие етілгенлерінен учақ келіп қонды. Украинаға 4 баланен Қырымдан олған қадын қайтып олды. Олар 2 ел девамында Сурияның Курдистан бөлгесіндегі Роч лагерінде тұтылған. Украина президентінің офисінде қайдеткенлеріне көре бұл Украина тыш ішлерін әзірлігі, баш истихбарат идаресі ве сыңыржыларының умуми операциясыдыр. 2 Сурия лагерінде Украина ватандашлары олған да 11 қоранта қалмақта. Біраздан Невбетеки тахлия операциясы кечірілежектір. Українська влада робить все можливе,
а коли треба і неможливе, для того, щоб врятувати українських громадян, де б вони не знаходилися, якщо вони опиняються у складній ситуації, як от зараз ми бачимо ця родина. Це 2 табори. Якщо говорити про табір Роч, то це остання родина, яку врятували з того табору. Ще залишається 11 родин, які вже вивезені з табору Ольхов, але знаходяться ще в режимі очікування через ковідні карантинні заходи. Чувствую радость, усталость. Хочу поблагодарить всех тех, кто помогал мне в этом. Спасибо президенту и всем военным, которые помогли нам выбраться из Сирии. Русия жинаятлары ич бір вақыт унутулмайжақ. Киевде Русия тажавузынан виртуаль музейіні тақдим еттілер. Болейханан мақсады Русия тарафындан Украинаға қаршы силалы тажавуздан кетішаты. Вен нәтижелері аққанда доғырысын аңлашылған шекілді айтымақтыр. Порталда тажавузжы девлетінің 2014 сенесінден башлап Қырымда япылған жинай әрекетлері аққанда керчек малюмат топланған. Це інтерактивна база даних з одного боку свого роду, там де інформація, картки осіб, юридичних, з іншого боку зручна навігація по часу і простору за допомогою карти і лінії часу, де розміщені по порядку ці події. Плюс банк фотографій і відеоматеріалів пов'язані з тимчасовою окупацією. Лейха яратылмасында Украина Милли Хатара институты, Видроджане Халқара фонды, Прометей адлы телекесізлік мұйты араштырмасынан меркезі, Меджлис, Қырым прокуратурасы, Украина баш прокуратурасының офисы иштирак етті. Более виртуаль музей Қырымнен бағлы араштырмаларына япқан студент, журналист, тарих хожасы, укукчы ве дипломатлар үшін файдалы ола біле. Я можу сказати, як людина, яка довго працювала в сфері публічної дипломатії перед тим, як власне прийшов у фонд, я скажу, що для людей, які працюють в цій сфері, неймовірну цінність мають такі ресурси. Тому що їм постійно треба, спілкуючись з міжнародними партнерами, мати от такого типу докази своїм позиціям. Не емоційні, не стільки розраховані на емпатію лише, а от такі, де є факт, де є доказ, де є конкретні люди, конкретні кейси, конкретні збитки і так далі, зафіксовані в одному місці. Украина президентінің Қырымдаки даими темсілжесі Антон Кариневич қайда еткеніне көре, ишғал етілген Қырымда жүз берген вақиялар аққанда білмеге әркесінің аққы, кечув адлиесі концепциясының мұйым элементідір. Для нас він важливий для представництва ще й тому, що цей проект про перехідне правосуддя. Так, якраз про цей елемент «право знати правду», який колеги з Українського інституту національної пам'яті безумовно аналізують, перш за все, як історики, фахівці з історичних наук, ми аналізуємо як ті люди, які займаються правами людини. Тобто для нас право знати правду – це також про встановлення істини, встановлення фактів, документування, і це необхідний, невід'ємний елемент перехідного правосуддя. Порталда айдылнатылған весиқалардан бірі Русия тарафындан Меджлис фаалиетінің ясақланмасыдыр. Бында Қырым татарларынан темсили органнан тарихы, оның құрылмасындан башлап бүгінге қадар тафсилатлы шекілде акс етілген. Бұл сайфеде ишғалжылер Рифат Чубаров и Мустафа Джемилевке Қырымға кірішні ясақлағаны. Біраз соңырақ Қырымнан Юқары Рус махкемесі Меджлисіне экстремистик тешкілят олырақтанып, Қырымда оның фаалиетіні ясақлағаны қайдетіле. Я тільки можу вітати з'явлення такого ресурсу. Треба сказати, що вже багато громадських організацій, які свою діяльність пов'язують з деокупацією Криму, вони висвітлюють ситуацію в окупованому Криму, висвітлюють ситуацію з правами людини, з пригнобленням, з переслідуваннями російськими окупантами кримсько-татарського народу. Багато цих організацій мають свої такі достатньо розвинуті ресурси електронні. Зараз світ такий, ніхто не читає сотні сторінок звітів. Багато хто хоче дізнаватися об'єктивно про ту чи іншу проблему з дуже таких коротких, але ефектних і ефективних засобів подання інформації. Цей ресурс якраз спрямований на це.
Қырым прокуратурасы ве Украина баш прокуроры офисінің хадимлері Руси жинайтлері аққанда малюмат толу ве таздықланған олсын деп замет етті. Виключно з дотриманням законодавства щодо таємниці слідства, щодо збереження захисту інформації, ми передавали часткову інформацію про факти і події і хронологію подій, пов'язану з Кримом, Донбасом, для використання під час створення цього музею. І відповідно, якщо була якась інформація, яка потребувала перевірки і надавалась також для роботи музею, ми також проводили відповідну верифікацію з інформацією, яка була здобута і підтверджена доказами в рамках розслідування кримінальних проваджень. Шымды виртуаль музейде Қырымнен бағылы 20 кейс бар. Біраздан порталда Русиянан Донбасс территориясында жинайетлері аққанда білгілерді қошылы жақтыры. Украина Милли Хатыра институтында ишгалжелер Украина топрақларындан қуылған сон, бұңа ұшаған ама виртуальды гилде Керчек музейіні Ахмеджетте açmaға планлаштыра. Инна Полякова, Эльдар Исматов, Заман, АТР. Индонезия илеріде де Украина бүтінлігіні дестеклейджектір. Бұны Украинада Индонезия елшісі Юдди Криснанди межлистен сүлжелерінен көрішкені вақыт білдірді. Межлис азалары елшілік хадимлерінен Қырым ишгаліні музакире етіп, Ярамадада инсанақларынен бағлы вазиет ве Москваның Қырым татарларыны ватандан қуып, анда русларына ерлештірмеге интилуа аққында аңлатты. Юдди Криснанди қонышма вақтында Херсон вилаетінде Қырым татар жемиетінен көрішкені, Қырым сыңырында бұлынғаны ве ишгал етілген Ярамадада yüz берген вақиялар аққанда яқшы білген айтты. Біраздан оның елші салахиеті бите. Криснанди оның Украинада дипломатик миссиясы біткен сон о евелсі олғаны кібі Қырым татар ве Украин халықларына дестеклейджегіні ишандырды. Елші айтқанына көре евде Украина проблемалар аққанда достлар ве меслектешлеріне аңлатмаға оның да чоқ имканы олажақтыры. Хто б не став майбутньому послом Республіки Індонезія в Україні, він також буде продовжувати політику Індонезії та уряду Індонезії щодо підтримки української територіальної цілісності та сприятиме поверненню Криму під контроль української влади дипломатичним та мирним шляхом. Пан посол завжди цікавився ситуацією в окупованому Криму. Він відвідував Меджліс, члени Меджлісу бували на різних заходах, які проводилися посольством Індонезії. Пан посол побажав нам всім якомога скоріше досягти того часу, коли Крим буде під юрисдикцією української держави, він повернеться під державний суверенітет України. Ми говорили про те, що як би там не було, які б складнощі не були між державами, але країни мають всі дотримуватися принципів міжнародного. Авропа бірлігі азалған девлетлерге ичбір эссассыз талаплар сеслендіре. Бөле биянатны Полония баш назиры Авропа парламентінде кечірілген мұнақашалар вақтында айтты. Ми не маємо розбіжностей. Просто верховенство закону використовують як привід, щоб вимагати від держав-членів того, чого немає в угодах. Мұнақашалар Полонияның анаяса трибуналын қабыл еткен қарардан сон тешкіл етілді. Махкеме Полония анаясасы Авропа бірлігі қанунларындан устун олғаны аққанда қарар қабыл етті. Бұнен бәрабер Полония махкемесі ең yüksek инстанция олырақ сайылған Авропа инсан ақлары махкемесінің қарарыны шикайет етмеге рұқсет берді. Авропа комиссиясының yol басшысы Варшаваны алынған қарарыны яңыдан бақмаға чағырды ve махкеме реформасы раатсыз еткенini білдірді. Тек деңішмелер ләғой тілсе Полония пандемия ақыбетлері кешілмесі үшін Авропа бірлігінден ярдым ала біле. Щоб європейська демократія працювала, треба поважати спільні правила і принципи інститутів і незалежного правосуддя. Мова йде про верховенство закону і європейського права. Не намагайтеся уникнути цих дебатів. Підрив будь-якої з цих основних опор ставить під загрозу нашу європейську демократію. Полония мемлекетінің иқтисадиятыны яңылатмақ үшін Брюкселден аман-аман 24 миллиард евро грант олырақ веда 12 миллиард евроны имтиязлы кредит олырақ сұрады. Ләкин параларны махкеме реформасы этрafында давалар чезілмегенже, Европа қанунларының үстінлігі қайтарылмағанына қадар пара айырылығы блок етіле біле.
Телеканалымыздың сайтында абоне олып АТР қорантасына қошылыңыз. Бұның үшін браузерде atr.ua адресini yazып сайтқа кіре білесіңіз. Анда есе АТР қорантасына қошылмақ үшін АТРге қол тұтмақ догмені баса білесіңіз. Бұндан соң өз банк картаңыз ve электрон адрес аққанда мәліметini толдырыңыз. Төлемлер насыл мұнтазам тарзда олacağını қайдетіп, программаның шартларына қабыл етіп, төлемек догмесini басыңыз. Бірінші ve екене Қырым-Татар телеканалы бұл Қырымда олған керчекні көстерген телеканалдыр. Қырым-Татар халқы үшін есе екене сербестлік мейданы. АТР сайтына абоне олып информацион күреште бізге ярдым етіп, ярмада işgalcilerden азат етілмесі үшін өз issеңізні қоша білесіңіз.